Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina ve habibina ve şefi'ina ve tabibil kulubina ve seyyidil mursalina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli Müslüman bağırlar, nauluk, birikeli khasiyette Ramazan ayımın varlıklarınızda. Kutuktayımın khasiyette Ramazan ayında Allah talimi resabatkan. Dualarımızı, tileklerimizi, ustab jatkan orazılarımızı Allah kabul etken bolsun. Endi bol Ramazan ayında biz adam balasının erekşe köngül bölетін kulşuluklarının biri Allah Taala özünün kasiyeti Kur'an-ı Kerim'de kalemde aytkanday Estaiz billah Şehru Ramazan allazi unzile fihil Kur'an huden linnasi ve beyinatil hudaya vel furqan. Yani bul sonday ay dide Adam balasının tora jolga bastaytın, şene aq ben qaranı ayıratın Kur'an tüsken ay. Sonduqtan endi bul ayda jañağı Kur'an tüsken ay dep jatırmız. Sonduqtan bul ayda köbürek bizdin erekşe köngül bölетінimiz osı Allah'tın kalemi qasiyette Kur'an'a köngül bölümümüz kerek. Ärine endi bul Ramazan ayında Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de jalpı özinin ömüründe 9 jıl ораза ұстаған 9 рет өмірінде сол ораза ұстағанның соңғы жылдарында өзінің осы Құранға ерекше көңіл бөлген тіпті Джабраил алейхиссаламның өзі келіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның Құранын тыңдап тіпті осы бір айдың өзінде 2 рет пайғамбарымыз Құран хатым жасайтын болған. Жалпы тарихта да үлкен ғалымдарымыз, фиқ ғалымдары, имам Азам Абу Ханифа, имам Малик деген сияқты үлкен Ғалымдарымызда осы фиқпен айналысатын ғалымдарымыз осы Рамазан айы келгенде фиқ мәселелерін тоқтатып осы ерекше Құранға көңіл бөлетін болған. Тіпті қазіргі таңда да мынау біз өзіміз осы Алматы қаласы, яки болмаса бүкіл Қазақстанда, тіпті біз енді бүкіл Орта Азия, бүкіл әлемде десек те артық болмайды. Бүкіл мынау кешкі құптан намазынан кейін мынау арнайы осы Рамазан айында оқылатын тарауих намазында хатым Құрандар түсіріліп жатыр. Бұл да осы Рамазан айындағы ерекше құлшылықтың бірі екендігін осыған дәлел болады. Және де Құранның ерекшелігі жайында үлкен ғалымдарымыз айтады. Бүкіл періштелердің ішіндегі ең ұлығы Джабраил алейхиссалам ол несімен ұлық болды десе, осы қасиетті кәләмді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға уахи арқылы жеткізу арқылы ол осындай бір ұлық мәртебеге жетті дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям да басқа пайғамбарлардан несімен ұлық болды десе, өйткені оған осы қасиетті кәлем Құран түсті. Және де мынау ұлық берекелі қасиетті Рамазан айымызда несімен ұлық болды десек, бұл айда да осы қасиетті кәлем Құран түсті. Және де осы Рамазан айында да сондай бір берекелі, сауабы мол қасиетті түніміз бар, оны қадір түн деп атаймыз. Бұл айдағы жасаған ғибадаттарымыз мың айдан артық болмақ. Бұл түннің де қадір болуы, осындай қадір қасиетінің артуының бірден бір себебі бұл түнде Құран түсті. Міне осы сияқты кімде кімнің дейді қандай бір пенденің Құранмен байланысы болса, оның да дәрежесі осы жоғарыдағы айтылғандай, оның да басқа адамдардың алдындағы дәрежесі осылай ұлық болмақ. Әрине енді бұл қасиетті кәләмді тек мешіттерімізден ғана емес, қазіргі таңда Аллаға шүкір бүкіл жамағаттарымыз да қазіргі мынау әлеуметтік желіде чат дейміз, осы чаттың өзінде қаншамана хатым Құран группалары бар, яғни осы Рамазан айында ерекше оған Құранға көңіл бөліп, осы Құранды ұлықтап дәріптеп жатыр. Және де бұл айда әрине мынау түндерімізді құлшылықпен өткізсек, ерекше оған көңіл бөлсек, өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтқандай: "Мен қауама Рамазан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддам мин дамби". Кімде кім дейді осы Рамазан айының түнін құлшылықпен, ғибадатпен, әрине оның сауабын бір Алладан үміт етіп, түндерін құлшылықпен, ғибадатпен өткізетін болса, ол пенденің
алдыңғы өткен барлық күнәләрін Алла Таала кешір етті дейді. Әрине біз енді біз пендеміз, кемшіліксіз, қателіксіз пенде жоқ. Бәріміз де ол кемшілікке, қателікке бой алдырамыз, ол ақиқат. Осы мына Рамазанға дейін 11 ай бойы бәріміз де пендешілікпен жаңылып болсын, ашық болсын, жасырын болсын жасаған қателіктерімізді Алла Таала мына осы айда түндерін құлшылықпен, ғибадатпен өткізетін болсақ, әрине Алла Таала өзі уәде еткендей бұл пенделердің күнәлерін бәрін кешіремін деп жатыр. Сондықтан да мына осындай ұлық берекелі айда біз әрбір сәтін, әрбір уақытын сондай бір қадір біліп, осындай ғибадаттармен, құлшылықтармен, ізгі амалдармен өткізсек, әрине ол біз үшін құба-құқ, нұр үстінде нұр болмақ. Жалпы мынау қияметте дейді адам баласы үшін екі нәрсе шапағатшы болады. Оның бірі осы мынау Рамазан айында ұстаған оразамыз. Өйткені Алланың құзырында осы Рамазан бұл пендеге «Я Раббым, маған рұқсат бер, мен шапағат етейін» деп Алладан рұқсат сұрайды. Өйткені неге десе, бұл Рамазан айында таңнан кешке дейін бұл сенің разылығың үшін ішуден, жеуден, яғни өзінің нәпсін тыйды дейді. Сондықтан да маған бұған шапағат етуге рұқсат бер дейді. Ал енді екіншісі бұл қасиетті кәләм, Құран. Осы екі нәрсе сізбен бізге шапағат етеді екен. Әрине енді бұл кімде кім, былай күннің өзінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның хадис шәріфінде айтқандай, кімде кім Алланың кәләмі қасиетті Құранды оқитын болса, оның әрбір аятына емес, әрбір әрпіне Алла Тағала 10 сауаптан жазамын деген. Ал енді бұл Рамазан айына келетін болсақ, бұл Рамазан айындағы біздің жасаған әрбір амалдарымыздың сауабы 10 есе артығымен жазылатыны ол ақиқат. Өйткені бұл айдағы бір жақсылықты Алла Тағала 10 есе қып жазамын дейді. Әрине енді осы міне Алланың кәләмі Құранды біз былай күндері оқығанда бір әріпінің өзіне 10 сауап алатын болсақ, ал енді бұл Рамазан айында оған әрине оның сауабы есепсіз қисапсыз екендігі ол ақиқат. Сондықтан иншалла мына Алланың кәләмі қасиетті Құранға ерекше көңіл бөліп, ықылас білдіріп, осы Рамазан айын әрбір осы жасап жатқан амалдарымызды, дұғаларымызға ерекше көңіл бөліп, енді әрине бұл енді Рамазан айында тағы да бір ерекше көңіл бөлетін дүние. Әрине енді бұл негізгі міндет, мынау біз ниет етеміз таңнан кешке дейін осы Алланың разылығы үшін ораза ұстауға. Енді Рамазан айындағы негізгі бір мақсаттардың бірі бұл ішіп жеуден тыйылу. Тек қана біз сол ішіп жеуден тыйылып қана тоқталып қалмай, пайғамбарымыз хадисінде айтады, ас-сиямун жүннатун дейді. Рамазан бұл қалқан дейді. Ал енді қалқанның қызметіне, қалқан біз өзімізді бір қорғанамыз. Кез келген қауіптен, қатерден өз жанымызды сақтау үшін қорғанатын дүние. Ал енді бұл Рамазан да осы бізді тек қана ішіп жеуден ғана тыйып қана қоймай, көзімізді, құлағымызды, жалпы қолымызды, аяғымызды, әрбір амалымызды біз жақсылыққа, ізгілікке, неше түрлі жаңағы харам істерден, жалпы Алла субхана ва тағаланың тыйым салған тыйымдардан тыйылу, осы міне Рамазан айындағы осы нәрселерге де біз ерекше көңіл бөлуіміз керек. Ал енді біз тек осы көзімізді күнәдан, тілімізді өсектен тыймасақ, тек ішіп жеуден ешқандай Аллаға келіп кетер ешқандай не қажеті, пайдасы жоқ екен. Сондықтан иншалла осы айда тек қана ішіп жеуден емес, көзімізді, құлағымызды, қолымызды, жалпы барлық болмысымызды осы айда біз тәрбиелеп, бұл өйткені бұл ай тәрбие айы, бұл ай сабыр айы. Сондықтан иншалла осы айда біз өзімізді ерекше тәрбиелесек, осы иманымызға қуат беріп, осы Алланың разылығына бөленуімізге себеп болатын амалдар. Сондықтан қадірменді жамағат, осы мынау ұлық берекелі айда иншалла тағы да айтарымыз, Алланың қасиетті кәләмға ерекше көңіл бөлейік, Құран оқып үйренейік, Құранға ерекше ықылас танытайық. Алла Тағала осы Рамазан айында жасап жатқан барша ізгі амалдарымызды, дұға тілектерімізді қабыл етіп, елімізде, бүкіл әлемде мына оқылып жатқан Құрандарды, хатымдарды Алла қабыл еткен болсын. Иншалла келесі Рамазанға Алла баршамызды аман есен жеткізуді нәсіп еткен болсын. Уахири дауана анилхамдулиллахи роббил аламин. Thank you.